көрермен, Дарын батыл жобасы. Бұл жобада сіздерге сабақ беретін менторлар мен Дарын онлайн жобасының басқа да мамандары топтасып жарысатын болады. Бірінші кезеңде көпке танымал крокодил ойын ойнаймыз. Екінші кезеңде мен топтарға сұрақ қоям, ал үшінші кезеңде топтар бір-біріне сұрақ қоятын болады. Және ойынды соңына дейін тамашалаңыздар. Сіздерге арналған сыйлықтарымыз бар. Сыйлықтардың алу шарттары шығарылым барысындағы сөздерді тауып, әлеуметтік желіде өздеріңізге салып, бізді белгілесеңіздер жеткілікті. Біз рандомайзер арқылы жеңімпазды анықтайтын боламыз. Ал ендеше бастаймыз. Ал ендеше бүгінгі қатысушылармен таныстырып өтейін. Бізде дүниежүзі тарихы пәнінен ментор, дүниежүзін аралап көрмесе де Дарын онлайнның білімін әлемін аралап көрген Ақерке қуаныш. Екінші дәл осындай дүниежүзі тарихы пәнінің маманы, талай оқушылардың крашихасы деп айтайық, Жанар Жұмаш. Және Болысбек ағамның қызы, Оралай Болысбек қызы. Бұл кісі білмейтіндерге құлақ қағдар етіп кетейік, Қазақстан тарихы пәнінен ментор. Және бүгінгі шығарылымда арпа ішінде бір бидай, Дарын онлайнның креатив бөлімінің проект менеджері Мырзабек Қуатбай. Үстіп айтпасаң, бұларға не зарплатаны беретін адамға. Кеттік. Таныс болсақ, біз батылымызды бастаймыз. Қазір крокодил ойны. Кеткенше жалғастырамыз. Көрермен, шығарылымда ары қарай жалғастырамыз. Ойынның бірінші бөлігіне келдік. Бұл бізде крокодил ойыны дедік. Ендеше қыздың жолы жіңішке екенін білеміз, бірақ бұл топта ұл болған соң, ұлдың жолы ұлы жол деп Орала мен Мырзабек мырзаға береміз. Ал, ендеше кеттік, алғашқы сөз. Ал. Ол зат па, әлде адам ба? Адам. Танисыздар ма өзі негізі? Қазақ хандығына қатысы бар ма? Так, так, не айтам. Оның қандай? Оның Қазақстанға тигізген немесе қазақ хандығына тигізген пайдасы бар ма? Жалпы тарихқа байланысы бар ма? Тарихқа қатысы жоқ. Так, неге қатысты? Идея креативті. Тарихта болады бірақ, Тарихта болмайды. Болуы мүмкін болашақта, бірақ қазір пока тарихта жоқ. Мен танимын ба? Таныларыңыз мүмкін, бірақ сіз жақсы танисыз. Мен жақсы танимын. Иә. Дарында жұмыс істейтін адам ба? Иә. Мен танымаймын вообще. Мырзабек? Ол кісі бастық па или менеджер ма? Бастық. Ерлан ағай? Жоқ. Асқар Мақсат? Жоқ. Айбек Қуатбай? Жоқ. Дұрыс та. Айгерім дейсіз. Айбек мырза, наласыз Айгерім деп ойлап Ерлан ағай дауысын шіріп сұрайым. Бұл бізде Айбек Қуатбай мырза болған. Ал ойын екінші бөлігін келесі сөзді араластырып екінші командаға берейік. Так, Майде, қызық. Қандай дүние бар екен. Мына сөзді берейік ал. Кеттік. 1, 2, 3. Жануар ма? Жоқ. Адам ба? Жоқ. Өсімдік? Жоқ. Тарихқа қатысы бар ма? Жоқ, тарихқа қатысы жоқ. Ол зат па? Иә. Сен оны күнделікті қолданасыз ба? Сен камераға көрсетеміз. Иногда емес, жалпы біз үшін өте маңызды. Менторлар үшін ба? Или адамдар үшін ба? Адамдар үшін де менторлар үшін. Білем. Көбінесе менторлар үшін маңызды. Компьютер. Более мен жақындап. Ноутбук. Иә, ноутбуктың қандай түрі? Макбук. Дұрыс. Макбук деген жауап. Бұл Дарын онлайнның көп мүшесінде бар, себебі бізде зарплата жақсы десең. Көтеру керек етші де бар. Біз үшінші сөзге де келіп жеттік. Енді бұл қиын болмайды деп ойлаймын офистің адамдарына. Сондықтан ал жалғастырамыз. Кеттік. Ол не, зат па? Зат. Күнделікті қолданамыз ба? Күнделікті қолданамыз. Счеттас. Бокал? Бокал? Соның айналасы. Кружка? Не деген ақылдылар. Қазақстан тарихы
давай кеттік келесі бізде ару қыздарымызға кезек берейік бұл нәрселер в принципе қиындық тудырмайды деп ойлаймын потому что ол дүние жүзінде бар нәрсе кеттік давай сендер сұрайтын ба сіздер сұрайсыздар адамға нет ой жоқ тұлға ма жоқ тарихқа қатысы бар жоқ мүлдем ешке қатысы жоқ басында бір сөзді көріп қалған соң пихати деп үйреткен ғой жоқ сіз айттыңыз ғой дүниежүзі тарихқа қатысы бар деп енді дүние жүзінде бар дедім ол нәрсе дүниежүзінде айналмай бұл құрал ма нет ой бұл тірі зат па жоқ жоқ материя түсініңіз деп дүние жүзіне айналып жүрген бұл күнделікті қолданатын дүние ме иә иә күнделікті қолданбайсың бірақ сен күнделікті қолданатын заттарың айта салмаңыз ба прямо типа наушник нет сағат жоқ жоқ ол тұрмыстық техника ма иә Иә. жақын техника техника емес енді Иә. тұрмыстық тұрмыстық құрал дейді газ плита жоқ холодильник газ плита холодильник бар Иә. соның тумасы қалай біздің комнатада тұрады ол әрқайсымыздың комнатамызда бар иә свет не жоқ кондер жоқ мен үйімде комната мысалы конечно жоқ десең менің комнатамда жоқ деп па не ма лампа может жоқ жоқ тұрмыстық техника Подсказка. техника емес енді бірақ тұрмыстық сондай не шкаф біледі екен ал ендеше мына сөзді тауып ол не зат па либо бұны көп подсказка иә бұны зат деп те айтуға келмейді тірі деп аралас пайдасы бар ма пайдасы жоқ пайдасы бар ма иә шынымен пайдасы бар зор пайдасы а бізге қатысы бар ма бар дарын онлайн білімімізді біріктіреді деп мына сөз кішкене қиындау болмайды деп ойлаймын сіздерге ал ендеше кеттік ой қиын болады деп болса бұл тұлға ма жоқ жоқ зат иә иә Иә. зат неге қатысы бар бізге айтып адамдарға қатысы бар бәріне қатысы бар бәріне қатысы бар жануарларға емес только адамдардың бәріне мысалы менің үйімдегі итімде бар ой алады Ой. орса болады бар в основном киім бұл жерде ол жанарда ғана бар неде бар Иә. жанарда жоқ жоқ қой бар екен оказывается бәрі бар жоқ именно осы жерде жанарда бар иә сақина көйлек те жоқ сақина білезік ой жанарда не бар жоқ айналшы сенде ғана бар ма дедім киімге қатысты деп подсказка не ма киім. рубашка жоқ жакет может жоқ киімге қатысы бар нәрсе ма иә киімнің бөлшегі бар Е, бәрін тиме, айтып тиме, тастадың бәрін айтып тастадың бар ғой мында міне айо екеуіңде бар деп тұрмыз мен шалбарымда бар мысалы Давай кеттік. мен дегенде 1 2 3 мына сөзді таууға керек күш деп қоясың кеттік алып көрейік мына сөзді адамзат зат не зат деп зат ол деші үй құрсын анау ғой нән ба сөйтіп ұлттық нәрсе береді ғой пайдалы ма пайдасыз ба сендер шешен айтасыз күнделікті қолданамыз ба қолданбаймыз ба қолданамыз қазір бізде бар ма жоқ па бар негізінде осы бөлмеде бар кітап стол свет киім жоқ аяқ киім дейсің сағат резинка бұл да киім ол негізі не бар бір да? сұрақ қойсаңыздар сіздер осы жаңағы кітапқа байланысты қазақстан тарихы жоқ адал кітапқа байланысты иә иә гүл ойбай жоқ ручка sorry бұл заттың парақ бұл заттың Парақ. кесірінен табиғат көп зардап шегеді табиғаттың бір бөлігі мұнай газ солардан жасалынатын конечный продукт
қоюда жасалмайды ма? Ағаш? Жоқ. Ағаш? Жоқ, ағаш емес. Сәл жақындатсың. Алмаға келіп отырсыз, қапшағай болып кетсіз. Подсказка. Ағаш пен кітап қалай? Подсказка дейін бе? Подсказка. А, жасайды деген сұрақ Бұл заттың кесірі не? Қоғамда ауыр проблема. 10 миллион ағаш осы үшін не істеймін? Журнал? Не емес па? Қол сүртетін емес па? Конкретно ба? Содан жазып қояды ғой 10 миллион ағаш осыдан заңын чекады. Лампа. Студенттерге бұл кетер болса, жолдың басында. А4? Неужели тапты? А4 A4. A4 қағаз. Қағаз еще. Ал мынау қазірде бір соңғы сөзді жазғанбыз, сонымен ой аяқталады деп ойлаймын. Ал кеттік, қыздар дайынбыз ба? Иә. Соңғы сөздеріңіз соңғы келін жігіл Ойбай. соны жеңілдеп тастап келесіз. Бір, екі, кеттік. Бұл Зат, адам. Зат. осы бөлмеде бар ма осы? Бар. Гүл ма? Жоқ. Камера ма? Сіздің анда негіз мықты екен, иә? Біреу емес дедім сразу. Бұл кісінің либо басында көз бар, Мұсына оқып қойды десең. Давайте. Жоқ, мүлдем. мына сөзді біз қолданып тастаппыз. Келесі енді мына сөз болсын. Соңғы сөз емес пе? Бағана. Давайте мына сөз қояйық. Ол не? Адамзат. Зат? Зат. Осы жерде бар. Иә, десекте болады. Свет. Барлық нәрсе сонымен байланысты ортаға қосылып Топ. тұрады. Дарындылар, біз шығарылымның екінші бөлігіне келіп жеттік. Біріншісі қалай өтті? Ұнады ма сіздерге? Иә, күшті екен. Және екінші ойында солай болады деген үміттеміз. Естеріңізге сала кетейік, шығарылымның басында сыйлық бар деп айтқан едік. Сыйлықты ұту үшін сөздер жасырамыз дедік. Біріншісін айтып кеттік. Екіншісін мұқият тыңдаңыздар. Болашаққа деген сөз. Екінші ойынның ережесімен таныстырып өтейін. Қазір сұрақтар қойылады. Жауап берген адам жауап береді де күшті көңіл күймен отырады. Жауап бере алмаған адам мынау ыдысты толтырады. Соңында кім тастып төгеді, сол өкінішке орай жеңіліске жетеді деймін. Ал сұрақтарымызға ендеше кірісейік. Ал екінші ойынға настрой қалай? Күшті. Ал кетті сұрақтарды бастаймыз. Әлемдегі ең биік тау шыңы. Эверест. Дұрыс, мына жаққа айтып қойды. Кеттік, ал сіздер қиястар ашып. Иә. Енді бас оңай басталып. Кеттік. Грек аңызында 12 ерлік жасаған батыр кім? Геракл. Дұрыс. Геракл мына жаққа айтып қойды. Қолынан қия беріңіздер, өздеріңізге уверен болсаңыздар, жеңіске жететіндеріңізге сенімді болсаңыздар. Әні басталды. Даналықтың белгісі болып табылатын құс. Қазір бар көреміз. Ақыл. Махаббат. Көздерші бейбітшіліктен. Даналық белгісі. Енді қайта айтты. Жақсы әзір. Так, не бар? Кеттік ал. Даналықтың белгісі. Андай бар еді ғой? Қарға емес яғни. Үкі емес пе? Үкі. Дұрыс. Өзіңіз өте сылға жамын Кеттік, сіздер өздеріңіз көзден көп сұрақ қажет беріңіздер. Сондықтан толтырып шықсаңыздар, жеңіске жетесіздер. Әйтпесе мен сұрағым таусылып қалады. Кеттік. Микроскоп фотоаппараттың астына қоятын зат. Штатив. Дұрыс. Иә. Кеттік ал. Жаздар. Келесі сұраққа жауап берсеңіздер, иттердің жабайы арғы тегі. Әні деген шапшаң. Кеттік ал.
бірден тұрғанбыз. Әні. Кеттік ал. Африкадағы шөл дала. Сахара. Сульфа дейсіңдер ма? Кім жауап бергендер? Онда келесі сұраққа жауап беріңіздер ал. Сульфа. Так, сульфа, давайте сульфа көрейік ал. Қағаз қайшы құдық. Қағаз, қайшы, құдық. Кеттік. Азыздан кәдімгісіне. Сахара десе, Сахарада жүрген. Шөлге зәрлі адам ұсап. Кеттік ал. Келесі сұрақ. Қандай теңізге батып кете алмайсың? Не себепті? Тұзды ғой. Тұзды. Мына деген білімді біздің менторлар. Тек мына жерде ешкім жеңіс бермей қойып. Келесі сұрақ. Может, себебін айтар мısın? Тұз деп қойып, содан кейін тығыздығы жоғары болады. Негізі екеуі де жақсы жауап беріп отыр ал. Кеттік ал. Кирді жеңген сақ. Әні, Томирис. Бір сұрақтың жартысынан алып үлгеріп отыр. Тарих мен тұрмын. Сіздер де дүниежүзі тарихшысының менторсыздар ғой? Толтырып қоя беріңіз енді ой болады. Ал ойын бітеді, мен сұрағым бітіп болды десең. Ары қарай сұрақты жалғастырамыз. Үйсіндердің шаруашылығы. Егін шаруашылығы теселі және де одан кейін теселімен. Дұрыс иә, теселі егіншілікпен айналысады. Қандай түрі? Қолөнермен айналысады. Енді соны неге батыр жалпы? Ауыл шаруашылығы. Отырықшылық па? Ай, көшпенде ма? Жоқ, жақындардың басында. Толайын деп тұр анау. Кім толтырып? Тастады екен. Бұйырсын. Так, келесі. Абылайхан дамытуды қолдаған шаруашылық саласы. Немеді? Ол егін Отырықшылық. Я отыршылда не егуді, мақта егуді қолдады. Одан кейін барып тары, дақылдар жекті. И сол кезде қазақ жеріне орыстардан кімдер келді? Саяхатшылар келді. Енді сын бәрін жалпы не деп айтады? Егіншілікті. Дұрыс. Диханшылықты. Диханшылықты дейді. Дейміз. Мейс. Екінші топ. Ақерке. Сіз қия бересіз ау, ана кішіге бір тамшы қияды. Сәл қия бересіз ау. Ой, міне. Мама. Семей облыстық статистикалық комитетіне мүше болған ұлы ақын. Әлхам ұлы ақын Абай Құнанбай ұлы. Семей деген соң түсінікті. 1905 жылы. 1905 жыл болады. Түсінуге болады. Дүниежүзі тарихы, Қазақстан тарихы. Ал если бізді білмесе көрсетесіңдер деп ше. Құрметті көрермен, біз үшінші этапқа келіп жеттік. Сөзді айта кетейін, ойынның барысындағы үшінші сөз бұл бүгіннен деген сөз. Осы үш сөзді толығымен жинап, әлеуметтік желіде бізді белгілеп, сөзді толық құрасаңыздар, біз рандомайзер арқылы жеңімпаздарды анықтап, сыйлықтарыңызды табыстайтын боламыз. Ал үшінші соңғы кезекке настрой қалай, күшті ма? Ал үшінші кезеңде топтар бір-біріне 3 сұрақтан қояды. Уақытқа сіздерге бар болғаны жауапқа 25 секунд береді. 25 секундта жауап беріп үлгерсеңіздер, жеңіс сіздердікі. Ал ендеше сұрақтарыңыз дайын ба? Сұрақтарыңыз дайын ба? Кімнен бастаймыз? Сіздерден бастайық, кеттік ал. Бірінші сұрақ Қазақстан Республикасының заң шығарушы орган және палаталар қалай аталады? Жоғары неден тұрады? Жоғары үкімет, сот, одан кейін парламент. Заң шығарушы органы қалай деп аталады? Сот, жоғары билік. Нақты жауаптарыңыз? Сот. Жауап берсеңіз. Жауап берсің сәл? Парламент. Және оның палаталары қандай? 5, 5 палатасы. 2, 1. Уақыт аяқталды. Жауапты айтсақ болады ма? Иә. Қазақстан Республикасы заң шығарушы органы парламент, 2 палатадан тұрады, біреуі сенат, біреуі мәжіліс. Сайлау ғой, сайлау кәдімгі. Кеттік ал, сіздерде сұрақ дайын ба? Иә. Ендеше Мырзабек пен Оралайдың сұрағына кезек берейік. 1389 жылы хан кеңес құрылады және сол кезде патша үкіметі кімді хан кеңесінің төрағасы етіп сайлайды? Уақыт кетті. Жоқ. Хан кеңес құрылады және
ООН төрағасы ретінде патша үкімет кім сайлайды? кср-ның датылын көтеріліс кезінде 5, аға Төрт, мүлдер қайтыс болады, 3, сосын 2, 1. Уақыт аяқталды. Ералы Есім хан қайтыс болады. Иә, кейін Айшуақты хан кеңесінің төрағасы қылып сайлайды. Жалғастырайық. Келесі сіздер сұрақ қоясыздар, иә? Бізде қазір есеп 0-0. 0-0 жауап бере алмады, екі топта. Ал кет. Тағы бір екі сұрақтан қояйық. Кет. Бұл логикалық сұрақ. Адамның қай кезде, то есть бөлмедегі адамның қай кезде басы болмайды? Кетті уақыт. Қорқытып жатсыз ба сіз жайлы? Бөлмеде адамның қай кезде басы болмайды? ұйықтап жатқанда. Әр кезде болады ғой басы. Денесіне жүрегіне болады. 5, Бұл логикалық. 4, 3, 2, 1. Жауап бар ма? Жауап жоқ. Терезеден басын шығарған кезде. Мынау негізі қате сұрақ болды негізі. Қате сұрақ болды. Аяқ қолы көп машина. Біз логиканы қай жақтан үйренгенші? Керемет. Кеттік ал, жалғастырамыз ба? Сіздерде сұрақ бар ма? Иә, кеттік мырза. Менде тарих бойынша емес, Абайды оқығам. Абай Құнанбайұлының 7-ші қара сөзі. Не жайлы айтылған? Полный Не жайлы айтылған? Полный емес, не жайлы айтылған? Иә, уақыт кетті. Мақал мәтелдер ол. Жоқ. Ақыл жүрек қайрат деген Жоқ, ол 17. Бес, 4, 3, 2. Уақыт аяқталды. Жауап, адам анадан туған кезде екі түрлі мінезбен туады. Біреуі жаңқалау, біреуі таңқалау. Иә. Ал, сіздерде соңғы сұрақ. Жоқ, мына кісілер қояды ғой. Сіздер қойды екенсіздер ғой. Соңғы 3-ші сұрақ. Алматы қаласының әкімі кім? Қазір ақтайын ұрас. Бұл кісіні бір мультяжный неге ұқсатады еще кейін. Мен білетін едім, есімнен шығып қалды бірақ. Мейрамбек, Мұрайымбек. Менің 3-ші класстағы кластасының аты. Сіздің 2, 1, кеттік ал. Ерболат Досаев. Құрметті көрермен, шығарылым өз мәресіне жетті. Шығарылым жайлы ой пікірлеріңізді комментарийға жазып кетіңіз. Ұнаса лайк басыңыз, қоңыраушаны қосып, жаңалықтарды алдын ала біліп отырыңыз. Осымен аяқтаймыз. Дарын онлайн білім бізді біріктіреді. Сен дарындасың!